Мынау Тұрғыт Озал мен Қарасай Батыр көшесінің қиылысы. Бұл маңда тұратын тұрғындар құрылыс материалын көше бойына емін еркін жайып қойған. Алмалы ауданы әкімшілігінің өкілдері рейдті құжат тексеруден бастады. Жол жиегіне рұқсатсыз кәсіп қылғандарға алдымен хаттама толтырылды. Тиісті айыппұл да салынды. 3-7 статьямен ауаны ластаған үшін 3-7 статьямен протокол. Әкімшілік протокол толтырылды. Бір емер айыппұл. Семен жұтып отырмыз, топырақ жұтып отырмыз, бала шаға үшін. А біз немен асыраймыз бала шағамыз? Бізге жұмыс тауып берсін, одан кейін біз жинаймыз. Бейберекет сатылатын құрылыс материалдары қаланың барлық аудандарында белең алған, бірақ бәрінің көзін бірден жою мүмкін емес. Заңсыздықтар осылай далада көшеде сату деген ол заңсыз болып келеді ғой. Құжаттары жоқ, салық комитетінде олар бір қағаздарын алмайды, өзіне кассовый аппарат ішіне келіп, бір қағаз қолдарында жоқ. Сонсыз болмайды ғой. Оларға қанша айыппұл салынады? 165 статья бойынша 5-1-ға шейін статья сол айыппұл салынады. Оралкөл Мұратқызы осында тұрғанына 20 жылдан асқан. Зейнеткер ана балаларының қамы үшін құм көтеріп шаң жұтып отыр. Бір камаз құмды 30 мыңға алып, қапқа салып 80 теңгеден қайта сатады. Бұдан көретін пайда күнкөріске ғана жетеді. Ал жұмыссыз жұртқа ешкімнің бас ауырмайды дейді. Біз енді мына құмды ацепті, цементті, еркерімізден, күшіміздің көбейгенінен тасып атқан жоқпыз. Біз мына балашағаның қамы үшін, балашағанан үшін көтеріп атырмыз. Өзімнің балам 5 қызым күйеуінен ажырасып кеп отыр. Ол қыздың күйеуі алимент төлемейді. Оның 4 балашағасы бар. Нәпақасы ауыр еңбекпен келетін қарияның қаймығатын түрі жоқ. Қалада тұратыны болмаса, табатын ақшасы мәз емес. Күшті болсаңдар, кел, мені атып кетіңдер. Атып па, өлтіріп па кетіңдер. Одан бергі жерде мен бүйрені тазаламаймын. Жауапкершіліктен бетін жалтарып, айыппұл төлеуден қашқандардың қапқа салынған құмдары жүк көлігіне тиеліп әкетілді. Бірақ бұл жабайы сауда сап дейлат деген сөз емес. Үмбетәлі Меймеш, Әл-Фараби Гусенсов, Алматы телеарнасы.